Ол кісі Петроград университетінің орман ағаш факультетін тәмамдаған. Заң факультетінде Ленинмен бірге экстернат болып емтихан тапсырған. 9 тілде еркін сөйлеп, жаза білетін. Біздің ақыл ойымыз Тоқырауын өзеніндей болса, Әлихан Бөкейханов Балқаш көліндей дария еді ғой. Үкіметтің қарақуын жасаған күндерінде айдауына да, абақтысына да шыдап, ел үшін басын құрбан қылған ат төбелінде ғана азамат тобы болды. Бұл топты баулыған Әлихан. Басқа жұрттың басшылары тым-тырақай болып, шет патшалықтарға шығып кеткенде, Әлиханның қоныс аудармай қалуы да елін сүйгендікке дәлел. Біз 7-ші сынып оқушылары Рахман Жадыра және де Бүркіт Тете Рахметі және де 3-ші сынып оқушылары. Түзу қалам қисайған, өткір қалам мәжілген заман. Деп өз өмір сүрген қазақ даласының бастан өткерген қиын заманын жырлай кеткен алаш көсемі. Қоғам және мемлекет қайраткері, ғалым, халқымыздың ардақты ұлы Әлихан Бөкейханның биыл 155 жылдық мерейтойы. Бұл біз үшін үлкен айтулы мереке. Мен өзімнің Әлихан Бөкейхан атындағы білім ордасында оқитынымды мақтан етемін. Бүгін біз шаңырақ жобасы аясында 3-ші сыныбында оқитын бауырларымызбен алаш көсемі туралы ой бөліспекпіз. Балалар, мен сіздерге сұрақ қойсам. Бірінші сұрақ. Әлихан Бөкейхан қай жылы дүниеге келген деп ойлайсыздар? 1936 жылы 5 наурызда. Жақсы, дұрыс, отыра ғой. Екінші сұрақ. Жасына зерек болған Әлиханды әкесі неше жасынан оқуға берген? Айта ғой. 9 жасында Қашқарлыға апарып, молланың қолында оқытуға берген. Жақсы, отыра ғой. Балалар, сіздер Әлихан бабамыздың қандай нақыл сөздерін білесіздер? Жоқ. Айта ғой. Тірі болсам хан баласында қазақтың хақысы бар еді. Қазаққа қызмет қылмай қоймаймын. Дұрыс, балалар жарайсың. Отыра ғой. Тағы кім қандай біледі? Айта ғой. Халқына қызмет етем деген ұстанымына адал болып өтті. Қазіргі болашақ Әлиханнан үлгі алып, өз атанына адал және аянбай еңбек етуіміз керек. Балалар, алаш ұлт-азаттық қозғалысының негізін қалаушы, саяси қайраткер Әлихан Бөкейхановтың мамандықтары туралы не білеміз? Айта ғой. Әлихан Бөкейхан этнограф болған. Жарайсың. Тағы кім бе? Айта ғой. Әлихан Бөкейхан техник аудармашы болған. Жарайсың. Тағы кім бе? Онда осы этнограф мамандығының сырына тоқталсақ. Әлихан Бөкейхан қазақ даласының бұрыннан көшпелі мал шаруашылығымен айналысқанын, оның қазіргі кезде қай аймақта қандай ауыл шаруашылығының саласын, мал шаруашылығының түрлерін дамыту керек екені сол кезде ақ дәлелдеп кеткені баршамызға аян. Әлихан Бөкейхан атындағы жалпы білім беретін мектептің 7-ші Ә сынып оқушысы Жақан Насыр шаңырақ жобасы аясында алаш көсемі Әлихан Бөкейханға арнау. Мезгіл өтті, заман қайта жаңғырып, келделіме тәуелсіздік таң күліп. Бабалардың қаны тері еңбегі ұрпағының жүрегінде мәңгілік. Ұрпағына арнап кеткен көмегін, тарихымнан көрем бабам өнерін. Елі үшін петиция арнаған Әлихандай бар жанашыр өренің. Қошеметтеп дана болған баласын, аспандатып қазақ деген алашын. Тілге, ұлтқа, жерге қатер төнгенде Әлихандар болған еді жанашыр. Ұлы бабам, ерлігіңіз шын асыл, тарихымда жұлдыз болып тұрасыз. Ерлігіңіз алтын менен жазылар, тарихымда ардақтасыл тұлғасыз. Әлихан Бөкейхан атындағы мектебінің 3-ші Ә сынып оқушысы Сиғали Медина. Тарихтан оқып білемін, Әлихандай атамды, азаттық еді тілегі. Ол кезде заман қаталды. Қазақ деп соққан жүрегі, не деген жанды сыр еді, елімнің қамын ойлаған, есір елердің бәрі еді. Қорытындылай келе, ешкімнің Әлиханға барма сөзі, демейді қандай қазақ оның көзі. Семей тұрсын 7 облыс бар қазақтың, талассыз жеке дара тұр ғой өзі. Деп Сұлтан Махмұт Торайғыров айтқандай, бүгінгі мәңгілік ел алаштың бұл арманының іске асқанының көрінісі. Міне, алаш идеясымен оның көсемі Әлихан Бөкейхановтың ұлттың толықтай бостандығы жолында ұстанған ұстанымның бір тарамы осындай. Заманымызға қазақ үшін өмірін,
білімін жұмсап, ауыр жазаларға кіріптар болып, жанын қиып жүрген күллі қазақ халқына бірінші дерлік жан басшымыз Әлихан Бөкейханов. Егер әйгілі Бөкейхановқа келетін болсақ, ол қазақ даласының асқан білгірі, қазақ тұрмысының нағыз әмбебап энциклопедиясы, өлке тарихының оқымыстысы. Ешқандай кітап оны ауыстыра алмайды.